жана формат бізге не береді. Бұған дейін ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде болған қиыншылықтар, атап айтқан ұлттық қауіпсіздік комитеті күзетін ықпалымен болған металл іздегіштер, ұялы телефондар, шпаргалка, калькулятор құралдарының болуына оқушыларға тексері жүргізу. Аталған құралдармен ұстап қалған оқушыларды аудиториядан шығару сияқты жағдайда болмайды. Ата-аналардың өзара назаралықтары сондай-ақ оқушылардың жоғары оқу түсу мүмкіндіктерін пайдалана алмағаны үшін көз жастары да болмайды. Оқушылар мектепте аттестат алу үшін, ал үздіктер алтын белгісін алуға ешқандай қобалжусыз тестілеу мен емтихандар тапсыратын болады. Содан кейін мемлекеттік білім грант алуға ниет білдіргендер алғашқы тестілеу мен емтихандар тапсырады. ОБТ бүгінгі күнге дейін қалай болды? Грант алуға конкурс. Сонымен қатар мектепті аяқтау емтихандары және жоғары оқуға түсер алдындағы емтихан болып табылды. Ендігіде ұбытеді. Қажетті бал алмағандар грант ала алмағанымен ақылы негізде барып жоғары оқуға түсе беруге болады. Осы дұрыс қой. Бұл біздің балаларға жоғары білім алуға тағы да бір мүмкіндік береді. Мен білім және ғылым министрлігі ата-аналар қоғамдастығының пікірін назарға алды деген ойдамын. Балалардың мектепте алған білімі, мектепте жоғары оқу орнына түсу жеке бағаланатыны дұрыс деп есептеймін. Мен ата-аналар ретінде мұндай өзгерісті қолдаймын. Ең алдымен орта білім беру туралы аттестатты беру қажет, ал содан кейін барып мектеп түлектері жоғары оқу орнына түсетіні немесе түспейтіні өзі шешеді. Енді барлығы өздеріне тиесілі білім нәтижелерін алады. Жаңа форматтың тағы да бір тиімді жағы оқу сауаттылығына емтихан тапсыру. Атауының жай ғана болуына қарамастан, бұл емтихан ең маңызды болып отыр. Ол емтихан тапсырушылардың нақты жеке мүмкіндіктерін, оның сені тұрғыдан ойлау қабілеттерін деңгейін анықтауға үлкен мүмкіндік береді. Сондай-ақ, мұнда тапсырмаларды жай ғана жаттап қана қоймай, ойлауды, ойын жеткізе алуды, талдау жасы білу де маңызды. ОБТ оқушылардың ойлау қабілетіне кері әсерін тигізетіні туралы көп ескертпелер болған болатын. Енді оқу сауаттылығы жаңа блогы мұндай жағдайларға жол бермейді деп санаймын. Менің 5 баламның ішінде ең үлкен балам ОБТ тапсырды, ал екінші түлегімен жаңа формат бойынша емтихан тапсыруға дайындалатын боламын. Өз тәжірибем бойынша білім және ғылым министрлігі осынып отырған жаңа көзқарас біздің балырымыздың білімдерін нақты бағалауға да дұрыс бағыттағандан санаймын. Кез келген өзгерістер ата-аналар мен оқушылар тарапынан қорқыныш туғызуы мүмкін. Сол себепті қорытынды аттестаттау мен ұбытын өткізу процедурасының ерекшеліктері туралы барлығын уақыттылы әрі дұрыс ақпараттындарға маңызды.